Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабақтың тақырыбы ежелгі кітапханалар. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңдар. Суреттерге мұқият қара. Сенде қандай ой туындады? Пікіріңмен бөліс. Суреттерде папирус және ежелгі замандағы қағаздар бейнеленген. Папирус ежелгі Египетте, Палестина және оңтүстік Европаның кейбір елдерінде қолдан өсірген. Папирустың сабағы тамаққа, мата, сал, қайық, төсеніш жасауға және жазуға пайдаланылған. Екінші тапсырма, сұрақтарға жауап бер. Ежелгі жазбасы қай уақыттан басталған екен? Бұрынғы кітаптарды жасауда қандай заттар пайдаланылған? Себебі неде деп ойлайсың? Ойыңды дәлелде. Қазіргі кітаптар мен бұрынғы жазбаларды ортақтастыратын не деп ойлайсың? Пікіріңмен бөліс. Екінші тапсырманы орындайық. Ежелгі жазбасы біздің заманымызға дейінгі 4000 жылдықтың ортасында Месопотамияда пайда болды. Ежелгі кітаптарды папирус өсімдігін қолдану арқылы жасаған, себебі папирус өте икемді және берік өсімдік болған. Қазіргі кітаптар мен бұрынғы жазбаларды ортақтастыратын ол мазмұн және ақпарат. Екі кезеңде де кітаптарда тек пайдалы және керек маңызды ақпараттар бар. Үшінші тапсырма. Суреттерді негізге ала отырып, тыңдалым мәтіні бойынша ақпаратты сәйкестендіріп жинақта, айтып бер. Египет Ніл өзенінің бойында орналасқан ел. Ежелгі мысырлықтар Ніл жағалауында артық өсетін папирус, қияқ өсімдігінің икемді және берік сабақтарын қолданған. Төртінші тапсырма. Тыңдалым мәтініндегі ақпаратты пайдаланып, сөйлемді аяқтап жаз. Бірінші. Көне Египетте жазатын алғашқы материалдар ретінде папирус әдейі қолданылған, өйткені. Екінші. Кітаптардың мұқабаларын әшекейлеу үшін әдейі пластина қолданылды. Көне Египетте жазатын алғашқы материалдар ретінде папирус әдейі қолданылған, өйткені папирус тасымалдау кезінде өте жеңіл, ыңғайлы болды, және папирус өте берік және икемді өсімдік. Кітаптардың мұқабаларын әшекейлеу үшін әдейі пластина, алтын, күміс, атлас мата, монеталар және асылтастар қолданылды. Тілдік бағдар, мақсат үстеуі. Қимылдың, іс-әрекеттің мақсатын білдіретін үстеудің түрі мақсат үстеуі деп аталады. Мақсат үстеулері неліктен, не мақсатпен деген сұрақтардың біріне жауап береді. Мақсат үстеулеріне әдейі, әдейілеп, жорта, қасақана деген санаулы сөздер жатады. Мысалы, әдейі өзіміздің жақтың әндерін салдым. Бесінші тапсырма. Мәтінді оқы, ауызекі сөйлеу тілінің ерекшеліктерін анықта. Балалар, мәтінді өздерің толығымен мұқият оқып шығыңдар. Енді бірге осы тапсырманы орындайық. Мәтінде ауызекі сөйлеу тілінің ерекшеліктері бар. Мысалы, өкінішке орай, міне, алайда, ондағы, білім. Бұл сөздердің бәрін біздер күнделікті өмірде қолданамыз. Сонымен қатар мәтін өте оңай әрі түсінікті тілде жазылған. Алтыншы тапсырма. Сұрақтарға жауап бер. Бірінші сұрақ. Мәтін бойынша ойыңда не сақталып қалды? Екінші сұрақ. Медреселерде қандай пәндер оқытылған? Үшінші сұрақ. Түркі ғалымдары қандай қалаларда білім алған екен? Кітапхананың сол кездердегі адамдар үшін маңызы қандай еді? Себебі неде? Бесінші сұрақ. Отырар кітапханасы туралы қандай мәлімет әсер қалдырды? Неліктен? Ойыңмен бөліс. Алтыншы сұрақ. Егер отырар кітапханасы күлге айналмаса, деген ойды бір сөйлеммен қалай жалғастырар едің? Мәтін бойынша ойымда отырар кітапханасы туралы аңыз және 10 ғасырдың орталық Азияның білім ордалары жайлы ақпарат сақталып қалды. Медреселерде астрономия, география, математика, философия, логика, тарих, араб және парсы тілдері сияқты пәндер оқытылған. Үшінші сұрақ. Түрік ғалымдары Испиджаб, Тараз, Отырар, Жент қалаларында білім алған. Төртінші сұрақ. Кітапхананың маңызы сол кезеңдердегі адамдар үшін өте үлкен болған. Себебі ол кезде қолжазбалар мен кітаптар өте аз және қолжетімсіз болған. Бесінші сұрақтың жауабы. Отырар кітапханасы жайлы аңызды өте қатты әсер қалдырды. Отырар кітапханасы әлемдегі ең ежелгі кітапхана болып саналады. Аңыз бойынша Отырар кітапханасы Шыңғыс ханның шабуылы кезінде өртеніп кеткен. Алтыншы сұрақтың жауабы. Егер Отырар кітапханасы күлге айналмаса, ол әлемдегі ең бағалы қолжазбалар мен кітаптардың ордасы болар еді. Отырар кітапхана ең әйгілі, ең ежелгі кітапхана болар еді. Жетінші тапсырма. Мектеп кітапханасындағы оқиға жайлы мақсат үстеулерін қолданып үш сөйлем құра. Мен әдейі бүгін мектеп кітапханасына бардым. Маған Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы жайлы маңызды ақпарат керек еді. Бірақ Арман қасақана сол кітапты алып кетіпті. Сегізінші тапсырма.
Оқылым мәтініндегі ауызекі сөйлеу тілінің ерекшеліктері бар сөйлемдерді анықтап, көшіріп жаз. Біртіндеп, мұсылман мәдениетінің ықпалы күшейе түсті. Міне, сол заманда адамдар кітапханада жиналып тәжірибе алмасқан екен. Осыған орай, отырар кітапханасы туралы аңыздың пайда болуы кездейсоқ емес. Өкінішке орай, отырар кітапханасы Шыңғыс ханның шабуылы кезінде өртеніп кеткен. 9-шы тапсырма. Төмендегі сұрақтарға ойланып жауап бер. Мен және кітап. Мен үшін кітап оқу қаншалықты маңызды? Неліктен мен кітап оқимын немесе оқымаймын? Оқыған қандай кітап есімде қалды? Ол кітап несімен қызықты болды? Мен кітап жазсам не туралы жазар едім? Қалай жазар едім? Болашақта кітапханалар қандай болуы мүмкін? Мен үшін кітап оқу өте маңызды. Мен кітап оқығанды жақсы көргендіктен кітап оқимын. Оқыған Бердібек Соқпақбаевтың «Балалық шаққа саяхат» кітабы есімде қалды. Ол кітап өте қызық. Балалық шақтың естеліктеріне толы болды. 4. Мен кітап жазсам, ғарыштағы адамдар туралы кітап жазар едім. Кітапты өте қызық қылып, сол адамдардың өмірі мен ерекшеліктері туралы жазар едім. 5. Болашақ кітапханалар қазіргі кітапханалардан 5 есе үлкен және электронды түрде болуы мүмкін. Кітаптар ұшып жүріп, адамның қолына түсуі мүмкін. 10-шы тапсырма. Мақсат істеуін дұрыс қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз. 1. Отырар кітапханасы әдейі өртелген деген пікір бар. 2. Ол жұрта сөйлеп, сұраққа жауап бермеуге тырысты. Қасақана істеген ісі әшкере болып, ел алдында абыройы төгілді. Үйленгенімді естіп, әдейілеп, ат терлетіп, құтты болсын айтуға арнайы келген екен. 11-ші тапсырма. Өлеңді жаттап ал. Өз таңдауың бойынша бір шумақты қара сөзге айналдыр. Істеу түрлерін қолдан. Ел үшін рухани байлық өте маңызды болуы керек. Көне тарихтарда айтылғандай, отырар секілді жазба, кітап қоры бар кітапхана бұл ғаламда жоқ. Отырарды өткен заманның елестері әлі қорғап тұрған секілді. 12-ші тапсырма. Кітапты пайдалану ережесімен таныс. Өз тарапыңнан ережеге тағы не қосар едің? Мақсат істеулерін қолдана отырып, ережені толықтырып жаз. Кітаптарды әдейі жасалынған сөрелерге салып жинаған дұрыс. Кітаптың қағаздарын қасақана жыртып, жұлып тастауға мүлдем болмайды. Кітаптың беттерін әдейі жабыстыруға болмайды. 13-ші тапсырма. Тілдік бағдардағы мақсат істеулерін қолдана отырып, кітапты кім ренжітті тақырыбында шағын мәтін жаз. Аружан мен Балжан апалы-сіңлілер. Екеуінің мінездері бір-біріне мүлдем ұқсамайды екен. Аружан кітаптарды әдейі жыртып, сысып, лақтырып тастайды екен. Ал Балжан кітаптарды қатты жақсы көреді. Олар үшін әдейілеп сөрелер орнатып оқып тастайды екен. Ал енді балалар, тауып көріңдер. Кітапты кім ренжітті? Балалар, сабақ аяқталды, келесі кездескенше. Менің арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңдар. Бүгінгі сабақ ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңдер.